Жақсы адамдар мәні. Домбырада қалай тарту керек? Барлығы жазылған. Міне мына сандарды тек санап табасыздар. Осындай әндерге тапсырыс бере аласыздар. Домбыраны оңай тартуға арналған әндер. Жақсы адамдар мәні. Міне қайырмасы. Алғыс әні бар. Қайырмасы. Міне қазпошта арқылы жібереміз. Жақсы адамдар. Қазақ осы. Қазір сіздерге домбырада қалай тарту керек түсіндіретін болам. Мысалы, үстіндегі санды домбыраның үстінен басамыз. Яғни домбыраның үсті дегеніміз мына домбыраны ұстап отырғандағы мынау үсті болады, мынау асты. Яғни аспан жағы үсті, жер жағы асты. Мысалы, мына жерде астында 7 тұр. 7-ші пернені басамыз. Міне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Астынан басамыз. Үстінде тұрса үстінен басамыз. 6 болса 6-ші пернені басамыз. 5 болса 5-ші пернені басамыз. Міне 4 болса 4-ші пернені басамыз. Мына жерде тек астындағы сандарды басамыз. Оңай болсын деп, міне тек қана астын жазып бердік. Тір, мына буынды айтамыз. Тірлік, тен, іздеп. Буынға бөлініп тұр. Мысалы, мына 7-ші пернені басқанда бас бармақпен тартамыз. Сол кезде мына буынды айтамыз. Тірлік, тен, іздеп. Дәл сол сияқты әрі қарай міне 8-ші перне, 7-ші перне басамыз. 7-ші перне, 8-ші перне, қайттан 7-ші перне, 5-ші перне. Мынау ең бірінші бірі болады ғой. 1, 2 міне. Барлығы дайын. Көрдіңіздер ғой, үйренуге өте ыңғайлы. Осындай сызбаны алып алсаңыздар, домбыра тарту сіздерге пайдалы болады. Сотка қарағанның орнына жаңағы кішкентай балаларға ойын ойнағанша осындай сызбамен домбыра тартса әлде қайда пайдалы. Яғни домбыра тарту арқылы өзінің уақытын бала тиімді өткізеді. Жақсы адамдарым. Алғыс әні. Алғыс әнде де солай міне. Көкжиек күн сәулесін таратқанда бақыт бар көрінбейтін әр ақтанда дейді. Міне үстіндегі санды үстінен басасыздар, астындағы санды астынан. Мына жерде тек асты жазылып тұр ғой. Ал кейбір жазғандарымда асты да үсті де жазылған. Қараңыздар, міне мысалы мына жерде үстінде де астында да сан тұр. 5, 7. Яғни үстінен 5-ті, астына 7-ні басамыз. Міне үсті асты. Мынау төменге қағыс, мынау жоғарыға. Мына жерде қағыс жоқ, өйткені қағыспен тартпайтын бұл. Тек қана бас бармақпен жерде отырамыз былай. Қағыспен тартам десеңіз, міне мынадай дайын